Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне көрік берген әлемге әйгілі тайқазанның құйылғанына 620 жыл. Ал Эрмитаждан тарихи орнына қайтарылғанына тура 30 жыл. Осыған орай Әзірет Султан Қорық музейінде қайта оралған жәдігер атты көрме ашылды. Алты ғасырлық тарихы бар алып қазан туралы осы өңірдегі тілшіміз Гүлжазира Ғалиқызы айтады. Түркістаннан 25 шақырым жерде Қарнақ деген ауыл бар. Қасиетті тайқазан сол ауылда. Ирандық Абдул-Азиз Шарафаддин Тебризидің ұстаханасында құйылған. Жеті түрлі металдың қосындысынан әлемдегі ең құнды дүниені жасаған шеберлердің ұрпақтары әлі сонда тұрады. Қазанның тарихы өте мол. Оның әр түрлі мәліметтері, ғылыми мәліметтері бәрімізге белгілі. Біріншіден тайқазанымыздың дүние жүзіге танылған Қарнақ ахлы құйған қазандыр. Ішіне 3000 литр су сиятын, алып қазанның сыртында 3 қатар жазу бар. Алғашқы қатарда Құранның тәубе сүресінің 19-шы аятынан үзінді. Пайғамбарымыздың кімде-кім Алла тағала үшін су құятын ыдыс жасаса, жұмақта оған арнап хауыз дайындайды деген хадисімен жалғасып кеткен. Сондай-ақ әлемдегі шайықтардың султаны Ахмет Яссауидің мазары үшін әмір темірдің бұйрығымен жасалған дей келе 20-шы шәуәл 301-ші жыл деген уақыт айшықталады. Бұл біздің жыл санауымызша 25-ші маусым 1399-шы жыл деген сөз. Тайқазанның авторы өз аты жөнін жазуды да ұмытпапты. Мына суретте тайқазанды Санкт-Петербургке әкетіп бара жатқан кезі бейнеленген. Бұл 1935-ші жылы. Сол жылы Иран шеберлерінің 3-ші халықаралық құрылтайында көрсетеміз деп тайқазанды алып кетеді. Сол кеткеннен мол кетеді. Тек қазақтың ғана емес, тұтас түркі жұртының құты киесі саналатын бұл қазанды қайтару үшін Өзбек Әлі Жәнібеков бастаған ұлт жанашырлары аянбай тер төкті. Осылайша 1989 жылы 18 қыркүйекте қасиетті қара қазанымыз өз орнына оралды. Тайқазанды алып келген топтың ішінде шебердің ұрпағы Дададжан Жамалып та болды. Салмағы 2 тоннадан асатын алып қазанды Эрмитаждан алып шығу оңай болмады деп еске алады. Бір кран алып келдік, оның анаусы сыймады. Екінші кран алып келдік, кейін Швецияның Вольво деген қаланың Астория гостиницасын істеп жатқан фин жігітіне алып келіп сол бізге машинамызға салып берді. Осы тарихи сәттің дәлелі мына фотолар. Тайқазанды қайтарған жігіттердің қуанышы қойнына сыймай тұрғаны, сапасыз ескі суреттің өзінен ақ сезіліп тұр. Қайта оралған жәдігер көрмесіне осындай 50 шақты фото қойылған. Біздегі құнды жәдігерлердің бірі, мысалы алтын адам дейтін болсақ, осы Әзірет Сұлтан музейінде бұл тайқазан. Өйткені 620 жылдық өзінің несі бар, тарихы бар. Өздеріңіз білесіздер, бұл тайқазанды әмір темір осы арнайы біздің кесенеге жасатқан болатын. Көрме бір айға жалғасады. Енді кесенеге келушілер тайқазанның тарихына қанығып қана қоймай. Жәдігердің шетелдік саяхатшылардың альбомынан алынған фотоларын, Эрмитаж музейінде тұрған кездерін және Қорық музейінің ұйымдастыруымен жылда өтетін тайқазан спорттық жарысының естеліктерін тамашалай алады. Түркістан облысынан Гүлжазира Ғалиқызы, Қуаныш Әбуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.